Енді сол құдағиларға беріп келатыр. Ертең келсе, Құдағиға сол. Менің немелерім мырдағанда. Bu da Kuba'nın Kuba'dan ben. Ал, бастаңыздар. Ал, жамағат, ағайындар, туысқандар, құдағилар, құдашалар, мына біздің тойымыз құтты болсын, той тойға ұлассын. Эмил мен Айгүлдің мына кішкентай бөпесінің жасы ұзақ болсын, бақытты болсын, нәсіпті болсын, жолы ашық болсын. Мен айтып ғой, биыл армандар орындалатын жыл болды. Чуда қайында келіні 5 жылдан кейін ол да қыз туды, а 4 жылдан кейін қыз туды. Ол да қуанып жатыр. Сол айтпақшы, биыл жақсы жыл болып жатыр. Қыз да керек, ұл да керек. Аман болсын, жастары ұзақ болсын, мына ағалары өсіп өніп қорған болсын қарындасына. Өте бақытты қыз болады, өйткені ағалары бар. Аллаға шүкір. Сіздерге рахмет, мына осы жақтан келіп алып кетейін. Бері қарай түсіргенде түсіремін ғой. Бұл уже поздно. Поздно. Қаратамайсыз сразу. Бер, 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 сізді түсірейін бе? Үсенова Шынар. Менің атамызда тұрғандар жоқ қой. Атамыздың ойы сен риза болсын. Мына менің әкемді ғой, әкемнің әкесі. Әкеміздің әкесін атап. Ой, аса. Жақсы болмаса қаяқтан шығасыңдар? Жақсы, жақсы. Үсенова Шынар дейін деген. Шынар мен Берікке рахмет. Мінекей, өстіп қызымызды бағып жатыр. Иә, рахмет Бір айдан айтып асты. жатырмыз. Шынар жаңа айтып отырмын, мен де кешеден бері сол ойымда тұр. Шынар осылардың бәрін бағып еді Айгүлден бастап. Енді олардың баласын бағып. Бәрін бақты. Шынарға қарыздарсыңдар, әй. Қарызын өтейміз ғой, баласы үйленгенде қалдырып. Құдай қаласа. Соны Бәрін жақсы. Соған Соны дайындап Бәрі отыр. жұғысты болсын. Рахмет. Мына біз әкең келіп, алыстан, о, Алматыдан келеді деп ойлаған жоқ едік. Аха. Жолдарың аман болсын. Сендерге де жұғысты болсын. Әмин. Бәріңе де жұғысты болсын. Үйлеріңде қуаныш, мол, молшылық болсын, бақыт болсын, бақ дәулет келсін. Мына жаңа жылымыз да басталып жатыр ғой, наурыздың мінекей бір ай ғана өтті, бір өзіміздің мұсылман Тура бір ай жылы. өтті, бір ай, тура. Жаңа жылымыз құтты болсын. Рахмет. Әлі наурыз беріп жатыр елде. Беріп жатырмыз. Иә, Әлі. беріп жатыр. Кеше де беріп жатыр. Береміз, бізде де беріп жатыр. Сол жаңа жылымыз Ораза болды тек ғой. қана жақсылық, қуаныш, бақ дәулет берсін. Елімізге сәлем айтыңыздар. Елімізге ризамыз біз өзіміз. Өте жақсы күй бала. Сондай ұлды тапқан сізге мың алғыс. Сол тек қана жақсылық тілеймін. Құдағи, сізге де аман болыңыздар, сізге де ризамыз. Қызымызды мәпелеп бағып отырсыздар. Мың алғыс бәріңізге де. Ал, тыңдаңдар, иә. Тек қуаныш қуанышқа жалғаса берсін, той Әмин. жалғаса берсін. Әмин. Сол үшін алып қойыңыздар. Әмин. Ой, рахмет. Ал, күннәс құдағи. Үй ыстық па или мен ыстық па деп. Бекзат.